сіздердің сыңары екен үміткеріміз. Қызық, е? Менің арманым егіз балам болса екен деп. Жалпы мен жағымда бар егіздер, Әлекең жағымда жоқ болып тұр ғой сол. Болмай қалады дейсің ба? Жоқ-жоқ, үмітіңді үзбе. Мүмкін, бәрі мүмкін ғой. Жақсы таныстық болсыншы, бастысы. Ал енді ортаға бір емес, бірден екі қатысушымызды шақырғым келіп тұр. Ильяс Бота келе қойды. Ильяс, ботадан бұрын отырып қойдың ғой. Неге? Шаршап тұрған жоқ. Қолыңда таяғың жоқ, қиын болып тұр ма? Жоқ, кішкене жазыла бастады, бірақ сонда да сол жақ аяғыма қадам жасаң кішкене батады да. Ай, білмеймін, білмеймін, кеше туған күнде, Ақжарқын туған күнде биден жіберіп жатқан еді. Иә, иә. Бағдарламаға келсе бірден қабырға сауырып қалады екен. Неге отырдың ботаға дейін? Күтпедің бе қыз баласын? Мен шынды айтсам, көңілім орында тұрған жоқ. Не болып қалды? Кеше бір кекілжін жағдай өз бастамасын алған болатын. Бісмілі. Туған күнге дейін бастамын. Кіммен? Екеуіңнің араңда ма? Иә. Жалпы... Боташ не болды? Айта берейін ба деп? Жоқ, айта бер. Айта берейін. Біз кеше Ақжарқын туған күніне барған болатын, сол жерден шыққаннан кейін. Сол жерден басталды, е, барлығы? Сол жерден өз бастамасын алды. Мен кішкене кеш шығып келдім да, себебі өзім бір шаруаларым болып, кішкене көңіл күйім болмай барған болатын сол туған күнге. Енді сөзін ашығын айтайын. Туған күн болғаннан кейін, кеш болғаннан кейін әрбіріміз енді ер азаматпыз ғой. Айтатыны бар ол мәселен. Анда-санда мен демалған жақсы көремін. Еркек болсын, ішіп тұрамыз, айтып тұрамыз, бүйтіп тұрамыз деген сияқты. Сол енді кішкене іш қойыппын. Одан кейін... Сосын? Ботаға кішкене көңіл бөле алмай қалдым. Ол қалай сонда, кішкене көңіл бөле алмай қалдым деген? Енді... Ашы сусын дәмінен кейін, енді өзім ер азаматтар мен түсінетін шығарған. Ой, Ильясты күтіп отырсақ, тағы да бір жарты сағат керек кем дегенде. Бота, өзің айтасың ба? Кеше солай Ақжарқын туған күніне бардық. Керемет көңіл күймен бардым. Барлығы жақсы басталып жатты. Сонымен деген бәріміз дастархан басында жиналдық. Сонымен Ильяс кішкене кешігіп келді. Одан кейін мен өзім ойлаған бізді бірге шақырғаннан кейін бөлек-бөлек келсекте енді сол жерде бірге отырамыз, бірге көңілкеміз, бірге көтереміз деген сияқты. Сол кешті бәрімен бірге бөлісеміз, алдындағы кездесудің бәрі жеке болғаннан кейін ошолы өзіміздің жақын адамдарымызбен бірге отырамыз деп. Бірақ мен жанымда болады деп ойладым, сонымен келді. Мен көңіл күй болмаған оның алдында байқадым, бірақ ұмытып кеттім ол жаншы, жақсы кіргеннен кейін. Сонымен бұл ағамыз маған қарамайды, бәрлік қатысушылармен жақсы сөйлесіп жатты, бәрімен бір жақсы көңіл көтеріп жатырды, я. Содан кейін мен түсінбей қалдымда сырттай бақыладым, басқа жаққа барып отырып алды, ойлап қойдым, мүмкін мен ренжітіп алдым ба, мүмкін бір-екі қадам дұрыс болмай қалды ма, мүмкін түсінбей қалдық бір-бірімізді деп. Сол шетін мәселені басын ашып алмаған кейін маған енді ол бір түсініксіз жағдай болып қалды. Мен не істеп қойдым деген сияқты, или не болып қалды деген сияқты. Менің де есімде бар, я, бізде кеше барғанбыз құттықтаған кезде Ильяс шынымен де бөлек отырды. Бот ана жақта қыздармен болды. Я, мен бөлек отырдым, сонымен деген өзі жеке ойлады мен жарайды, өзінің көңілін көтергісі келіп отырған шығар, жеке Ақжарқын туған күні болған кейін мен жанында отырмайтын шығар енді деп ойладым да, жарайды дедім. Бір қарасам енді басқа қыздармен де, басқа ұлдармен де өзімен өз жүрді енді. Сон жарайды дедім де, кетіп қалдым үйге қарата, не істеймін енді ол жерде деген сияқты. Шығарып салмады сені, қалды сол жерде. А, мен шығып кеттім, сонан кейін қайтадан кірдім да, Ильяс дедім, не істейміз кездесуді, видеомыз бар еді ертеңге түсіретін, может осы жерден түсіреміз видеомызды, мен жаңа кетіп бара жатыр едім, немесе ертең таңмен жолығамыз ба деген сияқты. Сонымен бота енді туған күнге бардық деп айта салайық, видео түсірген ыңғайсыз ғой, қайта бер деді. Сонан кейін жарайды деп қайттым. Қайта бер деді.
сонымен я қайтып кеттім. Өзі таксиға шығып отырғызып жіберді ма сені? Жоғалды сен өзің шығып кете бердің? Өзім шықтым, бірақ сұрады, такси келді ма деген сияқты. Я такси келді деп өзім шығып кеттім. Қызық екен. Джентльмен бала саған не көрініп жүр? Ашысы десең жалпы сол туған күнге шығып қойыптым да көбірімді. Алдын ала ішіп келдің ба сол жерге, жоқ әлде сол жерде бастадың ба? Жоқ, менде былай түсіндіре кетейін, кешкісін лауазым үлкен адамдарым бизнес встреча оған болатын. Ондай жерлерде енді тура келеді да, поддерживать ету керек, өйткені этикет бойынша солай. Қазір бизнестер ашып жатырмыз, одан кішкене под градустан бардым мен туған күн болып жатқан жаққа. Одан кейін дальше аттың басын жібердік. Күлетін мәселе емес, еркекпіз ғой, демаламыз ғой, онда тұрған несі бар. Аттың басын кіммен жібердің, соны айтшы? Өзім жалғыз. Өзің жалғыз емес сияқтысың, Бота? Өзім жалғыз. Мен байқағаным енді, сол жерден байқадым, енді Ілияс осы жерге келе салып маған, мен өзім барған жоқпын, Ілияс танысайық деген сияқты, маған өзі келді, сонымен танысақ танысып көрейік деп мен келісімді берген болатынмын. Бірақ деген өзім байқап қалдым, маған емес, көңілі басқа қызға көбірек сияқты екенін байқадым да. Содан кейін мен өзім жеке сөйлесейін деп бүгінде жеке айттым. Кішкентай бала емеспіз, шынымен де мені бір көрсе айттың, Бота танысайық деп. Яқындыз, мен кішкене көргенімді айта кетейінші, бұл жерде кішкене екеуі ұзақ қып жертаң, мен барлығы анау қаскелейін айналып. Жалпы кеше мен түсінгенім бойынша енді бірінші Бота келді ғой, Ілияс емес. Келген кезде мен енді көрініп тұрды Ботадан Ілиясты күтіп отқаны жалпы. Одан кейін Ілияс келді, бірақ мен негізінде осы уақытқа дейінгі Ілиястың қылықтарынан ойлап едім, шынымен де Ботаға деген бір сезімі күштірек па деп. Кеше мүлдем бір басқа дүниені көрдім да, басқа бір картинканы көрдім шынымен де. Және де екеуі мүлдем бір біріне жолаған жоқ. Билеген де жоқ, өлен де айтқан жоқ, жалпы кеше Ілияспен көп өлен айтқан мен. Негізінде. Бірақ та бір нәрсе айта кетейінші, біз өлен айтып болып кішкене билегеннен кейін сыртқа шықтық, енді өзімізді жаңағы қыздардың бөлмесіне деп айтайыншы. Шыққан кезде Ботаның кішкене бір ренішін естіп қалдым. Мен Ботаға айтқан болатынмын, Бота неге енді жігітің деп айттым, енді олай естілмес. Жігітіңнің қасына неге бармайсың, неге қасына отырмайсың дегенімде Бота айтқан болатын, ол мен емес, дәл қазір басқа біреудің жігіті болып кететін секілді деді. Бұл жерде кішкене мен ойымша қызғаныш туындады, бірақ та мен сол кезде ештеңе айта алмай қалдым, үндемей қалдым. Бірақ та бүгін барып сұрадық енді, Бота сен негізінде менен қызғанып қалмадың ба деген секілді. Шеткен енді мен көп айттым ғой өленді. Сөйтіп сұрап едім, нақты адамның аты аталды десем болады бұл жерде. Қызғанып қалған адамы Мариям секілді вальс билеп кішкене бір-біріне жақын тұрып қалған кездер болды. Ілияс екеуін мен ойымша Мариямнан қатты қызғанып қалған секілді Бота. Мен айта кетсем бол ма? Бұл қыз кім екенін ешқайсысы айтпай жатыр ғой. Басқа бір қыздың жігіті болып кете жаздап жатқан сияқты Ілияс. Қызық екен, ол қыз кім екен, жарнамадан кейін көретін боламыз. Кенже қалың қалай? Аман есен, өзің қалайсың? Шүкір, жақсы. Көңіл күй керемет сияқты ғой. Иә, жап жақсы. Туған күн мәселесі талқыланып бастап жатыр. Кеше туған күнде болдың? Болдым, иә. Иә, қалай енді? Ілияс отыр мына жерде, ащы сусынан ішіп қойыппын. Енді сусынға жауып жіберіп отыр ғой бүкіл нәрсені. Негізі ол сап-сау болып келген. Жалпы мен келген, мен өзім кешігіп келдім. 12-де келдім Ақжарқын құттықтайтын кезде. Сол кезде келдім, Ілияс 99% өзін есін білетін, сондай әдемі жаңағы состояниеда болды. Қалыпты жағдайында. Ботаның қызғанышында енді білмеймін, бұл жерде кімнің не қандай екені қазір эфир барысында айтыла жатар, содан соң өз ойымды айтармын, бірақ мен ерсе ештеңе көрген жоқпын Мариямның тарапынан. Енді алдында эфирді Ілияс та Бота да бір тақырып болған кезде, әлі ол менің қызым жігітім болмаса қызғанбаймын, олай болмайды, дұрыс емес деп отыра, енді бүгін қызғаныш болып жатыр. Неге? Өйткені айтуға әрқашанда оңай, ауызбен айту. Ал өзіңнің басыңа келген кезде ол найзағай түскендей болады да, содан соң түсінеді, былай екен ғой деген сияқты. Және тағы да айтып кетейінші, 200-ділік. 200 адамдар. Басқан айтқан кезінде басқа нәрсені айтып отырады да керіліп, ал өздерінің басына келген кезде өздері басқаша әңгіме айтып кетеді тірліктерін. Қашан енді осы 200-діліктің түбіне жетесің? Күнде эфирде, әр эфирде айтасың, сендер 200-ді болмаңдар, сендер дұрыс отырыңдар деп. Қашан сол қатысушылардың басына тиеді, айтшы?
енді жайлап қазір тиіп жатыр ғой, енді түсінетін болар, содан соң ойларын өзгертетін болар. Бірақ ойларын өзгерткен кезде де, егер қызғаныш сондай бірдемелер болатын болса, ол 200-ді болып қалады. Ал туған күнге неге барлық қатысушылар бармады? Барлығы барған жоқ. Ақжарқын шақырды, яғни маған айтты, кім барады, сен өзің біліп беріш, Кенжебек деген сияқты. Сөйтіп, мен өзім шақырдым. Барам дегендер барды, бармайым дегендер қалды. Біреулерінде қаражат болған жоқ, біреулерінің уақыты болған жоқ деген сияқты. Енді мына жерде көбіне жазып жатыр, Ильяс кішкене жақсы адам емес, нашарлау деп. Енді ішімдік ішсе, одан кейін басқа да жаман жолдармен жүреді. Жоқ, оның қандай адам екенін ішімдік ішкеніне қарап қана айта алмаймын енді. Оны өзім толық танымағаннан кейін де дөп басып ештеңе айта алмаймын. Бірақ эфирде басқа бала, өмірде басқашалау бала. Мен кеше өзім айттым, «Ей, сен өмірде әбежептер жігіт екенсің ғой» десем, деп күліп қояды өзі. Иә, ол да 200-ліктің бір түрі дейсің ғой. Әдемі бір түрі ғой. Иә. Енді қалай ойлайсың, біраз жанжал шығайын деп тұрған сияқты негізі. Бота ренжіп отыр, басқа қызға Ильяс жақындады деп. Ильяс енді ештеңе айтқан жоқ, әлі эфир барысында білетін боламыз. Бірақ бүгін таныстық тоқтап кетеді деп ойламайсың ба? Тоқтап кетеді деп ойламаймын, өйткені ол екеуіне хайп керек. Сондықтан хайпты көздеген адамдар таныстығын тоқтатпайды. Екеу хайп үшін жүр дейсің ғой. Интриганы жасайды, әдемілеп тұрып, келістіріп тұрып. Менің ойымша бүгін тоқтамайды. Кішкене интрига болып, жаңағы внимание дейді ғой, өздеріне аудару мүмкін, бірақ ара қатынас жалғасады. Енді мына жерде Марико туралы да көп жайна жазылып жатты. Енді Мариконы жамандыққа қимаймын, бірақ алдындағы әрекеттеріне байланысты. Өзі түсіндім қателіктерімді, енді ол қателік жасалмайды деді. Осы жерде әпкелері, ағалары ақыл айтты. Енді соны сияқты қателік бүгінде бір қайталанатын сияқты басқа тараптан. Енді ол Бота мен Ильястың тарапынан қайталанатын шығар. Ал енді Мариямға келетін болсақ, ол өзінің басынан өткізгеннен кейін ол ондай қателік жасайды деген мың ұйықтап тұрсам да миыма келмейді. Ал Марикоға келетін болсақ, енді ол айтты, өзім түсініп отырмын қателігімді деген сияқты. Өзі жасы да 19-да, кішкентай ғой енді. Адам қателіктерден үйренеді ғой, тәжірибе болады. Иә, қателіктерден үйренеді, бірақ алдында қателеспесем эфирге Диана да хабарласқан болатын. Сен де екеумізде таныстық болып жатқан кезде Марикоға түнде хабарласып жүрдің ғой деп. Мен прямой эфирге кірген болатынмын сол кезде. Жаңағы бізде фан аккаунттар алдын ала біз жұптық нәрсені ұсынбай тұрып болып кетті бізде. Хабарласыңызшы, өтініш, біз кірсінші деген сияқты сол қоңырау шалған болатынмын. Және ол тақырыпты мына жерде эфирде да талқыладық. Және оны Диана келетін күні бір күн бұрын жасалған дүние. Және сол Диана келген күні талқыланды. Ол барлық нәрсе жасыратын ештеңе жоқ. Барлығы айдан анық осы жерде көрсетілді. Ал Дианаға ол өзі қатысушы болғым келеді деп, жаңағы хайп керек деп сөйтіп жүрген қыздардың бірі. Сондықтан ол мен тоқтатқан себебімде хайп үшін келген қыз болатын. Иә, мына өмірде ешкімге сенбеймін, кейде өзіме де сен алмай кететін кездер болады дейсің ғой, әр адам. Андай, не судите книгу по обложке дейді ғой, кітаптың сырты қандай болса да. Цитата өлтіремін орысша. Көп отырасың ғой. Иә, ол цитаталар жаттап. Енді айтып жатыр, негізінде Ильяс қадам. Таныспай жатып араларында реніш пайда болған сияқты Ильяс пен Ботаның. Кешегі кеште көңілін Ботаға емес, басқа қызға көбірек аударып қойды ма? Ол қай қыз екен? Мариям деген есім аталды жарнамаға дейін, бірақ бізде екі Мариям бар. Қайсы екен? Марико, сөз саған берейінші. Айтамында дүние алмай кетек деген осы ғой. Адам күн адам мен. Осы жағдай тура алдындағы ситуация қайталанып жатыр десем де болады. Мен туғанге бардым, барған кезде Ильяс бір бөлек, Бота бір бөлек отып. Қасына келем, Бота настроен жоқ. Біраз уақыттан кейін Бота қайтып кетті. Ильяс вообще внимание бөлген жоқ. И және де именно кетіп қалған уақытта Ильяс өзінше ақыл сынған, женская солидарность қайда деп маған ақыл айтқан әпке тайым. Адам бірінші біреуге әңгіме айтпас бұрын өзін жөндеп алу керек. Кеткені бір-екі ақ күн болды, сен жүрсің мына жақта жабысып. Кеше туған күнде именно Бота кеткен кезде Ильяс оның қасына барып отырды, екеуі вообще туған күн біткенше жабысып отты. Бізде вальс болды, ол жақта Кенже ән айтты, екеуі құшақтасып тұрып вальс биледі.
И біз танс болға шығып кеткен уақытта, оказывается, бұл уақыттарда ма, басқа уақытта ма, екеу бөлек кетіп қалған. Мария мен Ильяс сыртқа шығып кеткен екен. Мәссаған. Мен айта кетсем бола ма? Білмеймін, естуім бойынша 20-30 минутқа шығып кеткен. Марико, сен неге өтірік айтып отырсың? Мен айтқан соң ғой. Мен өтірік айтқан жоқпын. Минуту. Мариямды қазір сөгіп, Мариямды жоқ, мен оны сөгіп атқан жоқпын, тыңдай тұршы. Просто айтам да, үйтіп ақыл айтатын адам болады. Жоқ, 20-30 минутқа шығып кеткен екен, айтпай ақ қойсаң. Қыздар, біраз ат айтсайшы, мен перебивайте, пожалуйста. Марико, ща, подожди. Бағаны бері тыңдап отырмын ғой, я же никого не перебивал. Мариямдыға сөгіп, оны жерден алып, жерден салудың қажеті жоқ. Мен өзім жақындадым Мариямға. Бірақ Мариям не давала повода, это во-первых. Керісінше екеуің жабысотыңдар ғой, саған повод беріп отты ғой, қарап отты ғой біз. Жоқ, повод керек, жанында отырған адаммен жабысып отқанға саған ғой. Я вальс биледік. Қазір Ильяс, тоқтай тұршы, Марико тікелей Мариямға қарап айтып отыр ғой. Мариямның өзі не дейді екен? 20-30 минутқа жоғалды дедің ғой, сосын дальше не болды? Соны айтшы, мен соны біл естімей отырмын. Соны естідім. Біз кімнен естідің? Жоқ, именно кім айтты? По факту маған бәрін айтып бер, мен саған қойып берем. Жоқ, по факту айта алмайды екен. Білмейсің, значит, өтірік. Осы аяқта отқан адамдар. Просто Марико, мен сенің өтірік айтатының неден байқадым? Өтірік айтатыныңды алдында Ерасыл деген ситуациядан байқадым, жалпы қосып-қосып айтады екенсің. Мен түсіндіріп кетейін. Жалпы мынандай нәрсе болды. Саған даже айтқан ғой, сенің подругаң ғой, Бота. Саған подругаң Динара да айтқан. Ильясқа сөйлемек түгілі жақындамаш деген. Асын именно Бота кеткен уақытта сен оған жабысып, соған повод беріп, жабысып билеп айтамын да. Үйтіп болды, иә, бір қышуың қанып қалған шығар енді, жарайды. Енді айта кетейін. Сен дұрыстап сөйлесең. Айта кетейін. Сен бірінші сауатты сөйледі, үйрену ал отты бүтті демей. Айта кетейін, Динара менің қасымда туған күнге барғаннан кеткенге дейін жанымнан шықпай, даже дәретханаға менімен бірге барды. Динара оны өзі растап бере алады. Және де Бота саған айтқан, Ильясқа жолама деп айтқан деген сөзді білмеймін қайдан шығарғанын, қазір мен өзім айтып беремін. Неге екенін Бота да өзі түсіндіріп береді деп ойлаймын. Және де 20-30 минутқа жоғалған деген нәрсе мүлдем ондай болмаған. Төбеде құдай тұр. Марико, қорық. Себебі бірдеңе болып қалуы мүмкін саған. Бірдеңе болып қалуы мүмкін. Қорық. Сен де қорықсаң. Динараның растайтын жалпы екі фактісі бар, иә, растайтын, растамайтын білмеймін енді. Ол бірі Мариямға жақындап қойсай деп айтқаның, Ильясқа жақындама деп, екіншісі Мария мен Ильяс бірге шыққан жоқ ешқайда, сен әрдайым Мариямның қасында болды. Иә, осы жерде өзім айтып кетсем, негізінде бұл мәселе Ильяс айтып отыр ғой, кешегі күні жаңағы ішімдіктің арқасында деген сияқты қып, негізінде одан бұрын басталған мәселе бұның барлығы. Мариямға өзі инстаграмға жаңағы тіркелген, содан кейін Мариям енді сразу Ботаға айтты, маған осылай Ильяс тіркелді, сен енді қызғанып қалмайсың ба деген сияқты солай айтылған болатын. Келесі күні біз, вторник күні болатын, біз тамақ ішуге барамыз деп шығып бара жатырық, Ильяс тұрады. Бірақ Ботаға кеп қоштаспайды. Сосын енді Бота өзі бармайды ғой, жарайды деп кетіп бара жатырық. Сол кезде Мариям барып именно қоштасып келді да, сол Ботаға қарасам Бота жаман болып қалды. Әрине танысып отырған жігіті болғаннан кейін өзімен қоштаспай басқа қызбен қоштасқанын ол дұрыс көрмей тұр, көңілі босап қалды. Сосын тамақ ішуге барған кезде біз айтқанда Мариямға өзім айттым, негізінде қазір танысып жатыр, тем более Ботаның кішкене де болсын симпатиясы ашылып келе жатқан жігіт қой, сондықтан олай амандасып қоштаспай ақ сырттан так пока привет деп айтсақ дұрыс болады. Ботаның өзінен сұрап алайықшы, Бота, сен жалпы айттың ба өзің Мариямға өтініш исламға, ой исламға деп Ильясқа жақындама деп? Олай мен былай болған, иә, солай қоштасты деп айтып жатыр ғой, оның алдында мен өзім байқап қалған болатынмын, екеуі жақсы сөйлеседі екен, әңгімелері жарасып жатыр дегендей. Оны байқадым, одан кейін мен де бір андай кішкентай қыз емеспін де, ойбай жоқтан барды жасайтындай, и артынан сөйлемейін дедім де Мариямға, айттым Мариям тамақ ішіп қайтайық, сөйлесіп қайтайық дедім. Яғни әңгіме болды. Иә, әңгіме болды. Мен барып айттым, шынымен де мүмкін Ильяс маған асығып сөз салып қойған шығар, осылай танысайық деп асығып қойған шығар, мені дұрыс танымайды ғой, мүмкін уақыт өте келе мүмкін сезім саған ауғанда болар, сенің өзің тарапың қандай деп едім. Бота, мен оған ешқандай ештеңе сезбеймін деді. Менен күдіктенбесең де болады, я за женскую солидарность деді. Мен бір нәрсе болса мен саған сразу айтамын, уайымдама деді. Сосын айттым, мен сенің ертең осындай дау туып кетпесін, арамызда бір жігіт үшін құрбы болғаннан кейін түсініспеушілік болмасын дедім да бетіне айттым. Осындай жағдай болса маған сразу келіп бетіме айт дедім, мен треугольник ойнағым келмейді дедім. Және де Ильясқа айтарым, шынымен де ол, мен всегда айтамын, махаббат деген ол гарантиясы жоқ нәрсе. Бүгін мен саған ұнап отырсам, ертең басқа қыз ұнап қалуы мүмкін, және маған да солай деген сияқтышы. Бала емеспіз ғой, келіп маған басқа қыз ұнады десең, мен екеуміз осы жерде бәрін айтып өз орындарымызға жайғасатын.
нетік та, оны бетін артып айт ашқан дұрыс деп ойлен. Марико, жалпы Ильяс, Мариям мен Бота бар кезде де жақындасып билеп жүрді ма, жоқ әлде Бота кеткеннен кейін болды? Мен көрген жоқпын. Ол кезде Динар екеуі бірге отты, Бота кетті, Динарымен басында бірге отты, одан кейін Динары мен жақта отты, Мариям сол Ильястың қасында отты. Осында да өз барып жүрді ғой? Барды. Сүтін ақ судан таза болмай қойыңдар. Кенже, не деп жатсың? Микрофон қайтшы. Біріншіден айтып кететінім, 30 минутқа жоқ болып кетті деген өтірік нәрсе. Себеп сен 40 минуттай өзің ұйықтаваттың шалқаңынан түсіп. Менің историямды қарса, мен түсіріп алғам. Ол біріншіден. Мариям барып Ильястың қасына отырған жоқ. Екіншіден Ильяс сен өзің келіп отырдың. Екі столдың қосылатын жерде Мариямның қасына. Еркек болса өзім ойында байтады. Ильястың өзі айтып отыр ғой. Yeah. Менің жағымнан болды инициатива. Yeah, мен бірінші бардым Мариямға деп. Бірақ Мариям жауап беріп тұр ғой. Сосын мен өлең айттым ғой, вальс билет деген кезде. Қолынан тартып шығарғанда... Өзі Ильяс мойында отыр, Ильястың өзі болды. Жоқ, идер жүрге болады ғой, сонша жапыспай. Анжел, деп қалған бойынша қалды, содан соң тағы айта кетерім. Осы жерде отырған кезде, мысалы, Ботаға айтатыным, алтында шығып отырған кезде, жұп бол, біз әшейін сөйлесіп таныстық үстіндейміз, басқалар сөйлесетін болса, сөйлесе берсін деген кісілер екеуі болатын. Мен мысалы таныстық үстінде біз бөтен біреулермен таныса мен қызғанбаймын деген дүние. Ал мына жерде мен 200-дікті көріп тұрмын мысалы. Қызғанып осы әңгімені туындатып отырған өздеріңіз сіздер қазір. Бірақ өз сөздеріңізге қарсы келіп отырсыздар. Кенже, Мариям да кезінде айтқан, я за женскую солидарность деп, я? Ондай зат болмау керек, яғни қыз бен қыздың арасында сыйластық болу керек деп. Бірақ та мына жерде жағдай басқаша сияқты. Айта ғойшы, Мариям. Мен женская солидарность деген дүниені айтқан болатын Марикоға. Егер саған жасса, кездесек десе, маған келіп айт. Мен Ботаға сразу айтқам. Ильяс подписаться еткен күні подписаться етті. Реакция жіберген күні реакция жіберді. Бірақ мен оны жігіт ретінде емес, кәдімгі дос ретінде қабылдадым. Себебі... Дос ретінде естіп жапсып отырасың ба? Мариям, қарашы, сен екі күн қозғалды, я, Марико мен Ерасылым демес. Сен сол кезде женская солидарность деген болады, женская солидарность деген болады. Кел, маған айтпайсыңдар, айтпайсыңдар, бітпейсіңдар деп отырдың да сен өзің. Вот мен айтым, айтып отырмын ғой. Женская солидарностьті қой берші, екеуің деген подруга емессіңдер ма? Құрбысынан адам сондай нәрсе жасай ма, жаным ау? Мен ол туған күнде мен өзім болған жоқпын, барған жоқпын, кеше өткенде настроение болған жоқ ондай. Туған күнге баратындай, бірақ қатысушылардың сторисінен көрдім. Сол стористардың өзінен негізінде менің көзіме көрінді. Айдан анық көрініп тұрды. Білмеймін, может, мен өзім сондай байқампазмын ба, енді білмеймін ғой, бірақ Бота мен Ильястың бірге отырмағаны, екеуінің ешқандай да бірандай бір қарым-қатынас жасап отырмағаны, Мариям мен Ильястың бірге отырғаны, жаңағыдай билеп жүргендерінің барлығын көрдім. И Мариямның бір басқаша күйде отырғанын да мен өзім сездім. Қандай күйде? Андай бір естественно ұстап отырған жоқ еді, өзің кәдімгідей былай күліп ондай емес, бір басқаша бір күйде отырды. Басқаша деген қалай? Ыңғайсыз? Флирт сездің ба арасында? Бір андай бір ішінде бір нәрсе бар сияқты, шығарамай отырған сияқты болып па, сондай болып көрінді Мариямның түрінің өзі. Сол мен таңғалып отырмын. Осындайды қашан қоясыңдар деймін да. Мысалға Ильяс Ботамен танысып жатсың, Мариям сен құрбысысың. Осы таныс елдің алдында болып жатқан нәрсе ғой, елдің алдында болып жатқан таныстық. Қашан қоясыңдар осындай әрінге бір жырпыңдап, жапсу, флирт, бір нәрсе, шын нәрсе. Ей, бір шешімді қабылдайтын кезде ойланып істеу керек. Дана, жаным, сол сен айтпай ақ қойшы, әркімге бір жырпылдап деген сөзді. Осы жердегі бүткіл жігітке жырпылдап шыққан сенсің біріншіден. Тұра тұр, мен айтып алайын бірінші. Қашан жырпылдадым, қашан жырпылдадым? Жалпы менде фотолар да бар. Қарап дайректен алып келе аламын телефоннан. Сенің емені жырпылдасып жатқаның, құшақтасып жатқандарың түсіріп алған болатын. Пожалуйста, пожалуйста. Ол тағы бір айтайын. Қазір сенде защитная реакция отыр. Мариям, бұл жерде менің мақсатым сені қаралау емес. Сен басқасында болған жоқсың. Ситуация басқасында болған жоқ. Басқасында болған жоқсың. Кешірім өтінемін, бір минутқа жаңа Дана айтып жатыр да, қашан қоясыңдар қыздар осындайынды дейді да. Естеріңізде болса, өткен жолы менде де осындай соңғы үміткеріммен осындай мәселе болған болатын. Сол кезде Бота осы жерде, именно осы жерде отырған кезде маған айтқан болатын. Ботаның өз сөзі, бұл жай ғана нәрсе ғой, онда тұрған ештеңе жоқ. Вот, көрдің ба? Ол басқаша, ол вообще басқаша, Айдана. Мен сені әлі саған келген жоқпын, тұра тұршы, Дана. Сол кезде Бота айтқан болатын, бұл жай ғана нәрсе ғой, онда тұрған ештеңе жоқ деген нәрсе. Менің сол кездегі күйімді, вот, қазір сен кешіп отырсың, иә? Сол кезде айтқан болатынсың. Жаңа Дана айтып жатыр да, қыздар қашан қоясыңдар, бүйтіп жырпылдап, бүйтіп тұрып кетулеріңе болады ғой. Сол кезде сен неге тұрып кетпедің? Сол кезде сен бар, Айданаға бар деп неге айтпадың? Ей, Айдана!
Бірақ Ильясты жақтап, Ильястың қылықтарының бәрі саған ұнап жатқан еді ғой. Сен кәдімгідей білмеймін, мен сенің бойыңнан Ильясқа деген бір тартылыс күшін өз басым көрдім. Шынар, сен сездің бе? Я мен де сездім, және қызғаныш емес деп айтуға мына жерде сәл қате болатын сияқты. Қалай болса да, қыз баласында бәрібір бойында қызғаныш сезімі болады. А мен жасырмай, мен мүлдем қызғанбадым деп айта алмаймын. Ол болды, болған үшін де мен құнжа солай айтқан шығармын. Бірақ деген ол сезім бір үлкен махаббатқа айналмай тұрған кезде. Жоқ, біз махаббат деп тұрған жоқпыз, бота. Бірақ қызғаныштың бары анық. Малика. Бұл жерде менің ойымша қызғаныш бар шығар, енді қанша дегенмен бірінші қадам жасаған жігіт болды ғой. Бұл жерде мен қызғаныштан гөрі сатқындықты көріп отырмын. Өйткені кімнің тарапынан? Кімнің тарапынан? Мариям тарапынан. Негізі бізде Мариям мен Бота, Динара үшеуі жақсы араласатын құрбылар ғой. Біз сол кезде Бота қайтардың алдында екеуміз сөйлескен болатынбыз крышаға шығып. Малика, сен байқадың ба деді да маған айт. Иә, мен Бота байқадым, айтайын деп едім, бірақ ештеңе алмайды, өзің айтарсың ғой, сен де байқапсың дедім да қойдым. Сонымен не айтшы, сен не ойлайсың деп едім. Айтты, мен егер Айдана болса, Дана болса, менше Ильяспен билеп жүрген солар болса, мен түсінер едім дейді да ше. Именно Мариямнан мен дәл осындай қадамды күтпедім деп тұр да. Мен бұл жерде сол кезде мен қатты кім Ботаға деген жүрегім қатты ауырып кетті да. Өйткені қанша деген сезім болмаса да, бір біріне ұнатпаса да, қазір танысып жатқаннан кейін қызғанбаймын деп айта береді. Сонда да мына жерде бірнеңе бар ғой. Жақын құрбысы сені қасындағы сөйлесіп жүрген жігітіңмен типа флирт тауып жүрсе, ол кез келген қызға ауыр тиеді деп ойлаймын. Мен сол кезде Марикоға да айтқан болатынмын, ше тана көзін сүзбесе бұқа жібін үзбейді деген әңгімені сол кезде мен айтқан болатын. Иә, любой қыз айтады, ей сен ары ойна, сен қазір Ботамен танысып жүрсің, маған жабыспа деп любой қыз айтады. Ол ше не только Мариям, Бота, өмірде де сондай жағдай болады. Иә, жігітке бәрібір оған ештеңе кетпейді. Ол ащы судың несі болды, неден спиртойдың дозасымен жүрді. Жігіттерге бәрібір. Ал бұл жерде қалып отқан екі Бота мен Мариям да, негізі мен сол жерде көрген болатын, Ильяс маған қарама қарсы отырды, мен отырдым, Ильяс маған қарама қарсы отырды. Вроде Ильяс екеуміз сөйлесіп отырдық, и вдруг қараймын, жанымда қасында Мариям отыр. Бірінші солай басталған болатын. Содан кейін барып Ильяс Мариямның қасына өзі бара бастады. Негізі менің көргенім бойынша бірінші Мариям Ильястың қасына келді. Мен ойлаймын, бұл жердегі барлық нәрсе қызды опускать етпеу керек еді. Маликаның сөзінің бір жағынан жаны бар негізі. Бірақ енді Ильяс өзі айтып тұр ғой, мен Мариямға қадамды өзім жасадым. Сол себептен мүмкін Мариямның орнына басқа қыз емес шығар. Бірақ Мариям, женская солидарность деген, ол тек қана барып құрбыңа. Сенің жігітің маған жазды, сенің жігітің маған реакция жіберді деп айтуғана емес. Оның жігітімен билемеу. Оның жігітіне мүлдем жоламау, достық қарым-қатынасты сақтау, осында міне женская солидарность деген. Сен өзің осындай жағдайда дәл Ботаның орнында болдың, қызғаныш болды, стресс алдың. Неге осындай жағдайға алып келіп, енді сен өзің басқа тарапта тұрсың? Қалай болды бұның барлығы? Өзің осы неше түрлі сұрақтар қойылып жатыр ғой, неше түрлі пікір айтылып жатыр. Өзіңнің айтарың? Жалпы Ильяс келгеннен бастап жақсы сөйлесіп кеткен болатынбыз негізі. Ботамен таныстық болмай тұрған кезде де. Содан кейін амандасу сондай болып жүрді. Бірақ Бота өз алдында айтқан болатын, үш қыз ұнады деп айтты ғой. Сол кезде Марикодан емес, Мариям, сен айтқан кезде бір түрлі болып қалдым, неге екеумізді всегда жігіттер бірге айтады деп сөйтіп айтқан болатын.
мен айттым енді өзің, бірақ ол бота маған айтқан болатын, менде ешқандай там сезім ештеңе жоқ. Мен айттым, бірақ мен араласпаймын, мен жоламаймын дедім. Себебі өзім түсінем, білем ғой, сондықтан да. Бірақ кешегідей болған жағдайда мен Ильясқа жақындаған емеспін. Өзің қалай бар, солай айтсаң, өзің сонда ботаға қалай айттың? Мен өзім жақындамаймын, мен өзім жоламаймын, бірақ өзі маған жолайтын болса, мен қарсы болмаймын дедім ба? Мен қойылған сұрақтарға жауап бердім. Ондай бір жақындасатын, жабысатын нәрсе болған жоқ. Кәдімгі осылай расстояниеде отырдық. Осы жағдайға орай Ильяс пен жалпы барлық қыздар биледі. Тек бір несі Вайске шақырғаны болды. И то бір музыка аяқталмай мен орныма отырып қалған болатынмын. Мен мына жерде барлық кінәні там біреуге артып емес, мүлдем бүйтіп біреуді кінәлау емес. Мариямды да түсініп отырмын. Шынымен ол құрбы деген нәрсе ол қалады ғой, кейін жанында қалатын, ол сенің күйеуің деген сияқты. Егер бір жерден қателік кетіп жатса, қателік емес, мүмкін түсініспеушілік шығар. Мариям, бұл жерде мен сені өйтіп қатты сөкпеймін де, құрбы деп айтып жатырмын ғой. Барлық мәселе жігіттің өзінде. Бір жігіт ортамызға тұрып, ойбай мынандай деп ара қатынасын бұзғым да келмейді. Бірақ барлық мәселе жігітте. Мен айта кетейін. Осы орайда болады. Бір қызық жымиып отырсың, айтарың бар сияқты ғой. Бұл мәселен бәрі бекерге көтерілмейді, негіз бұл жерде бота шынында айтшы, қатты өз көзіңмен көргендіктен, сол нәрсені сол жерде жүріп сезінгендіктен ренжідің ғой, өтірік айтпа шынында. Мен сол үшін үйге кетіп қалдым. Иә, вот ол біз мақыл, басқалар өтірік айтуы мүмкін, бірақ отаның өзі ол сезініп отырған екен, ол өтірікке шығарды. Мен үшін бұл дүние маған таңсық емес, маған былай айтқанда қазір қайтсам болады. Қалыпты жағдай ретінде көремін, өйткені неге? Қалай айтсам болады, сөздің ашығына келгенде, үнемі бізде Мариям күшті болып шығып кетеді да барлық жерден. Бірақ өкінішке орай жігіттер жағы кінәлі болып қала береді. Бірақ бұл жерде мен бауырымды, Ильяс бауырымды неткім келмейді, себебі ол ішімдік ішкеннен кейін былай айтқанда өзін контрольден жоғалтады. Бірақ десе де қыз баласы оған допускать етпеу керек, жоламау керек деген сияқты нәрселер ғой. Неге әрдайым деген сөзді қолданды? Әрдайым деген себеп айта кетейін, бірақ соның біреуін ғана айтсам, айта кетсем жалпы. Алдыңғы маусымда бізде Біржан деген жігіт болды, Біржанмен жүрді, бірақ Біржан кінәлі болып қалды, жексұрын болды, Біржан кінәлі болды. Одан кейін бізде осында Мехмет деген бауырымыз бар, ол да кінәлі болып қалды. Одан кейін бұл Мәриямның өзі жаңағыдай тағы Медет деген жігітке өзі тұрып сөз салған болатындығын осы жерде отырған жерінен. Бірақ оны қайта жерді, бірақ Медет кінәлі болды. Одан кейін Айдын деген жігіт, ол да кінәлі болды. Одан соң мен кінәлі болдым. Сол жігіттердің бәрімен белгілі бір ара қатынас болды ма? Бірақ жоқ, жоқ деп айта алмаймыз. Өйткені мен ол жерде ол кухняда, өзім ішкі кухняда жүргеннен кейін оны білемін жалпы. Енді бұл жерде жағдай кешегі болған жағдайға қатты былай айтқанда өкпелеп отыр, мен жыным келіп отыр. Өйткені сол жердегі қатысушылардың өзінің аузынан естідім, және де Динара да ескерткен болатын, өзінің аузы сөзі бойынша Мариям жолама деп. Ол құрбысы болғанымен қанша жерден үшеуі бірге құр болғаннан кейін ол шындықты көріп шырылдап айтып отыр. Бұл жерде қазір күшті болып шығып кеткен мен бір жағынан Мариямды сөксем тағы да төменге түскен боламын, бірақ десе де шындықты ешқашан жақпайды дейді ғой. Сондықтан да осы орайда айта өткім келіп отыр. Мен конкретно былай айтқанда флиртті білемін, жалпы Мариямды мен өзімен жақсы білемін ғой негізі. Сондықтан да ол жігітті кінәлаудың қажеті жоқ. Жалпы бұл жерде Мариям айтады ғой, сиырдың басына түскен күн бұзаудың басына түседі дейді. Сондықтан да сен кеше Мариямды жерден алып жерде сөккен кезде ол нәрсені көрінді, құдайдың өзі андай да шебер да, бәрін айналдырып алып кеп қояды. Айтайын болады, мен Мариям сияқты мойнымда да соспен келген жоқпын мына жаққа, және де ешқандай жақындау болған жоқ. Сол себепті Камила ханым, Шынар ханым, түсінбедім мен, Мариям не туралы айтып тұрсың? Мойындаса состы көрдім Мариямның, мен сол себепті қызғанып кеткен болатынмын. Әйтпесе мен ешқандай сөзге сенбейтін едім. Ондай дүние шынымен де орын алды ма, алған жоқ па? Мына жерде барлығымыз шок сезімде болып жатырмыз. Жалғасы қалай болады екен, жарнамадан кейін көреміз, алыстамаңыздар. Енді оны 4-ші маусымда бәріміз көріп жүрдік қой, не болып жатыр, не болмай жатыр, қалай, қайсысы эфирға шығып жатыр, қайсысы шығып жатқан жоқ. Бірақ бәрібір де іште бір қалған реніш бар сияқты. Иә, өткенде осы кенжеге мен риза болғаным, осы марикон темасында болған кезде соның бәрін ішінен сақтап жүрді. Ол өте ауыр нәрсе да. Жалпы халық біреу біледі, білмейді, сосын сырттан сөге береді ғой негізі ішкі кухняда. Оны шығармай жүрдік қой, мысалы жалпы оның өзіңде іш жағасың, хабарың бар. Сол нәрселерден жиналып бүгін
просто кеше Марикон жерге көмді, өсіп-түйтті де, бірақ ол сол ашықпын өз жіберген кезде, қандай ауыр болатын ол сесі екен деген нәрсе ғой, жалпы. Сондықтан да осы уақытқа дейін ол нәрселер айтылды, айтылманы білмеймін, шыдап тұралған жоқпын. Мүмкін, я, мен жек көріп көрден жер, бірақ десе де, сөгіп жатқандар болды да, сен кінәлісің, қарық қатынаста, сенің кесірінен, осындай көп сөйлегеніне ажырасып кетті, негізі, насамын деген ондай болған жоқ негізі. Я, не болса да енді, ақ қараның бәрі Аллаға бірінші мәлім, одан кейін өзіміз де білеміз ғой, кішігірім не болса да. Енді мына жерде көбісі екіге бөлініп жатыр, Болат сенікі өте дұрыс емес, жігітке тән қасиет емес деп жатыр. Екіншілері Болат молодец, өте дұрыс айттың, нақты айттың, бәрін халыққа бар ақ қараны айтып бердің деп жатыр. Енді Мариям да жаңа рекламаға кетпей тұрып, Мариям, сен де мойнында засоспен келдің ғой деп айтып жатыр. Енді мына эфирде белден төмен соққылар кетіп жатқан жоқ па? Ол защитная реакция дейді ғой, айтқанда. Шындық шыңбайыңа жеп батады, содан кейін ол стрелка басқа жаққа бұрылды деп ойлаймын. Марико қарай. Егер шынымен де жоққа шығарады дегендер болса, ол маған айтылатын еді. Ол Марико қарай кетті. Саған қарай стрелка бұрылмай, тек қана соққының бәрі оң қапталдан Марикоға келіп тиді дейсің ғой. Маған кесін, мен любойына жауап беремін. Все. Енді бірақ өзім үшін де өте ауыр болып отыр, өйткені көптеген естеліктер есіме түсіп, жанымды жейді да негізі. Иә, бір сезім бір бөлік, шындық бір бөлік қой. Сол менің шындығым, менің сезімім жаншып тастады. Егер сол нәрсе болмағанда, мен қазір үйленіп жататын едім да, осы жерде. Үйлі болып бұйырса, кереметтей шаңырақ көтеріп дейсің ғой. Енді мына жерде менде мынандай сұрақ. Негізі кінәнің бәрі жігіт жақтан ба, әлде қыз мүмкіндік бермесе, жігіт оған жақындамай ма? Жоқ, шапалақ ұрған кезде бір саусақпен, бір шапалақпен ұра алмайсың ғой негізі, иә? Бір қолдан шықпайды сол жақта. Бірақ десе де, қанша жерін жігіт мысалы ішіп алсын, басқа алсын, бірақ оған қыз жақындатпау керек. Қыздың таңдауы ғой негізі, иә? Жоқ деген сияқты. Сондықтан да бұл жерде басымырақ қызға байланысты. Тембол енді ол нәрсе сабақ болып өзінің басынан өткен екен, ауыр тиетін білгендіктен ол нәрсеге жол бермеу керек та. Тембол ол құрбылары айтып отыр, екі құрбысы ренжіп айтып отыр. Енді құрбысы болғаннан кейін де қатты айта алмай отқан шығар, сөзің ашық керек деп. Бірақ десе де ренжімесе ол тема шықпайды ғой. Енді білмеймін, мына осы күнге дейін мен мужская солидарность дегенді естіп келген болатынмын, бірақ женская солидарность деген құрсын білмеймін неге екен. Жігіттер арасында енді достық болатын шығар, кейде де сатып кетіп жататын адамдар болады, бірақ қыздар арасында қаншалықты достық болады? Қыздардың арасында достық жоқ деп айта аламын, өйткені белгілі бір мақсатта бір ойлары ұштасқан адамдар ғана бір белгілі бір уақытта ғана бірге жүреді, бірақ десе достық деген жоқ. Енді өмірде де көп те кездесіп жатады, жігітін тартып алып жатыр деген сияқты, құрбысын сол сияқты. Енді жағдайы жақсы болып тұрса, осындай бір Ильяста ер азамат болып тұрса, білмеймін енді, мысалы кез келген қыз деп айта алмаймын, бірақ біраз басым қыздар ойланатын еді деп ойлаймын. Иә, негізінде өмірде болды, енді бізде де ара қатынас болды, бұл бағдарламаға келмей тұрып қызбен танысасың, сөйлесесің, бірақ қанша сен батыл жігіт болып тұрсаң да, сен бір қызға барып танысып, не болмаса кішкене подкат жазсаң, екі қыз сен бетінен қайтарып жіберетін болса, білмеймін басқалар қалай, мен екінші рет ол қызға бармайтынмын. Ал енді қыз өзі барып қасына отырса, иә деп өйстіп әңгіме айтып бастаса, онда болды, ол қыз менікі ғой деген ой кетеді ғой. Иә, кез келген жігітте сондай ғой. Сигнал керек қой, сигнал. Ол жақ, ол тараптан сигнал берілді ма, демек давай деген сияқты ғой. Ал бағана сұрадым кенжеден де реклама барысында сұхбат кезінде, бүгін Бота мен Еляс таныстығы тоқтайтын сияқты. Кенже айтты, жоқ, олар хайповать етіп жүр, хайп үшін жүрген адамдар, таныстықтары тоқтамайды деп. Сен қалай ойлайсың? Елу де елу. Кенжемен осы келісетін де бар, мүмкін ештеңе қарамай, егер осындай нәрселерден өздері тема шығарып, мысалы Бота ренжіп тема шығарып, осы темадан кейін жалғастырып кететін болса, кенженің айтқанына келісемін, хайп жөнінде. Ал егер Бота айтқанда женская солидарность басқасының реніштерін айта отырып таныстықты тоқтататын болса, мен өзі Ботаға риза боламын біріншіден, екіншіден сенем Ботаға. Иә, енді кенже әрдайым эфирде жанын салып қызылкенердек болып айғайлап жатады. Эфирде отырғандардың көбін екі жүздісіңдер, сыртта басқа адамсыңдар, эфирге келіп басқа адам болып өтірік періште болып отырасыңдар. Сол дертті қашан жоюға болады? Оны жоя алмаймыз, бірақ Құдай өзі шебер ғой, жайлап шығарады, естіп шығарған кезде өзі біледі. А так біз бұл кейбір кезде адамдығымыз жібермей тұрады оны шығаруға, чтобы жаңағыдай айтсаң тағы да еркек басым менің деген сияқтылар комментарий береді. Бірақ өзі Алланың өзі бүйтіп алып келіп қояды ғой. Негізі көрермендер ақ қараның көбісін білмей жатып, неше түрлі комментариялар жазып жатады. Кейбіреуі құры түрі ұнаған үшін қолдап жатырады, кейбіреуі сөйлеген сөзі ұнайды деп қолдап жатады. Бірақ
қаншалықты ауыр тиеді саған осы келген хейттер? Сен нақты шындықты 100% айтып жатсаң да, Болат, сен жаман адамсың, еркек емессің ба, оны неге ішінде сақтанбайсың? Қаншалықты ауыр болады бұлар? Өте ауыр, өйткені енді бір жағынан еркек болғаннан кейін көтеру керек қой, нәрсені көтеріп жүр қой, бірақ ол мәселе тағы шығып кетті. Басқа бір адам жәбір шегіп отырғаннан кейін оны шыдап отыра алмадым десе де. Енді әркімнің шындығы өзінде ғой, бірақ өмір сондай бір керемет дүние ғой, өмір өзі бәрібір неді шығарады да. Түсінесің ба? Бүгін көңіл күй керемет дейсің ғой, ауыр ай тамаша. Көңіл күйім көреміз. Қолдарым байқап тұрған жоқсың ба десең? Енді білмеймін. Мына жерде де отырып алып, екеуі Болат пен Ерасыл өзекті жіберіп отыр, өзекшілер де жатыр. Білмеймін кім не десе де, о десін, бізде бұл жұмыс сұхбат алып жатырмыз, барды бар, жоқты жоқ деп айтып жатырмыз. Ерасыл да өзі ішкі кухняда жүрген адам ғой, жалпы сөзді асарлап бекерге айтпайды ғой деп отырмын. Енді білмейміз енді шын барысында деген сіздер деген эфирден көресіздер, бәрі керемет, бәрі жақсы болып көрінеді, бірақ нақты 100% көрермендер білмей жатады. Көбісі деген мені ғана жаман сөздер жазып жатады, бұрынғы жұбым, қызым Дианаға да жазып жатады, бірақ бұл өмірде біреудің қателігін көріп, соны ақылшы болып ақыл айтқанша, сол қателікті көріп, сонымен сіздер өздеріңіз жұмыс жасаңыздар. Сабақ ғой. Yeah? Ана айтады ғой, қазақтың ең сүйікті жұмысы біреуге ақыл айту дейді ғой. Yeah. Сол ғой негізі. Бірақ содан сабақ алу өте қиын да, жаңағы өзің айтпақшы. Ақыл айту жағынан мастерміз. Өлтіресің ғой, любой қазақ өлтіреді ғой. Бірақ соны орындамаймыз. Кеше ғана әлі бір күн өткен жоқ арасы. Сондай нәрсе болып отыр да, көріп отырып. Енді білмеймін. Оны айта бергім келіп тұрған жоқ тағы да. Енді шілей деп ойламайсың ба? Бір-екі күн өтпей жатып, тура сол қателікті өзі басып, сол мысалы боқты аяқпен өзі басып, сол аяғына жағып алу деген. Шілей деген сөзден ана одан да зор жоқ, ә? Шілей! Ой деп айту керек. Все, жақсы, рахмет, керемет сұхбат болды. Эфирде жолыққанша. Сұмдық дүниелер ашылып жатқан сияқты қазір біздің студиямызда. Шындығында менің айтарым жоқ, бірақ та Динараның айтары бар сияқты. Сөзді өзіне берейінші. Кешегі туған күнге қайтадан келетін болсақ, Болат, біріншіден сен ол жерде болған жоқсың. Мариямның жанында қайтқанға дейін мен отырдым, бірге жүрдік, бірге қайттық үйге. Өткен кеткенін білмеймін, кешегі күнде Мариям айтып жатыр ғой, Марико айтып жатыр ғой, жаңа 30 минутқа жоқ болып кетті. Ондай нәрсе болған жоқ. Мен 2 минутқа жоқ болып кеткен кезде маған Мариям сразу жазды: "Динара, қайдасың? Қайтайықшы үйге" деген сияқты. Ондай мүлде болған жоқ. Барлығымыз бірге отырдық, бірге қайттық. Екеуінің жанында деген жоқ, мен естідім дедім. Бірақ олар жақындап сөйлесіп, құшақтасып отырған жоқ. Иә, көру басқа, естіп отырған жоқ. Кеттіңдер ме сыртқа жарты сағатқа? Болды ма сондай дүние? Қазір мен 3 минут беріңіздерші маған. Айтып берейінші қалай болғанын бәрін. Жарай ма? Сөзімді бөлмей қойыңыздар. Қараңыздар. Кешегі мәселе бойынша бағана өздеріңіз естігендей кездесу болған болатын. Ол кездесу ойдан шықпады. Сол себепті мен караокеға ашулы залы болып бардым. Ол ашулық пен зам ботаға тиіп кетпесін, әсерін тигізбесін деген себепте мен ботаға жақындаған жоқпын. Бе, менің бір қателігім болған шығар, ботаға оны алдын ала айтпағаным. Одан кейін сол ашу барысында ары қарай ішімдік ішкеннен кейін осы құбылыстар басталды. Ботаға артық сөз айтпай қояйын деп, ботаға артық сұрақ қойып қалмайын деген себепте осы дүниенің бәрі болған болатын. Мариямен болған оқиға жайлы иә, вальс биледік, бірақ та одан әрі құшақтасып, одан жақындасып ешқандай ондай әрекеттер болған жоқ. Жарты сағат туралы айтатын болсам, біз жарты сағатқа шыққан емеспіз. Себебі осы жерде қатысушылар бар, бізбен бірге отырған. Да, я выпил, чуть-чуть погнал. Да, бывает такое. Оны түсіндік, Ильяс, айта бермеші, жарайды. Шықтың ба, ішпедің ба? Сыртқа шықтыңдар ма, соны айтшы? Шыққан жоқпыз, сөзімді бөлмей тұра тұрмышы, екі мен. Сыртқа шыққан жоқсыңдар, е? Ондай болған жоқ жарты сағатқа шығу болды. Мария. Бота екеуміздің арамыздағы әңгіме ғой, айтылайыншы қазір. Ильяс, күзетіңші, мен Мариям сөзіне жауап берейін. Мойындағы жасөспірімге бір минут. Мариямның бірдеме айтқысы келіп тұрған сияқты. Иә, ол нәрсені мен жарты сағат деген өтірік дүниелерді қосып айтпағанда, Марико, мен ол нәрсені айтпайтын, және де біздің арамызда қыздардан көрген адам бар. Тұра тұр, сен егер ол нәрсе өтірік болса, сен үндемей отыра беретін едің ғой. Ол үндемей отырған жоқсың, значит, шын. Малика, қыздар біледі, в общем. Және де сен майк жасайтын қызға жасырып берші деп тату жабыстырғызып жатқаныңды өзімнің көзіммен естідім. Өтіп бара жатқан кезде естіп қалдым. Және де осы жерге келіп, Шынар ханым, сіз болдыңыз ба, болған жоқсыз ба, білмеймін, естімеймін. Осы жерде бір қыздың айтып жатқанын естідім. Марикон мойнында сос бар екен ғой, свежий, кәдімгі қызарып тұр деп сөйтіп естідім айтып жатқанын. Мен өтіп бара жатқанмын сол кезде.
Енді мен айта кетейін, осы жазусқа байланысты. Мен бұлар дұрыс түсініп қалмасын, жаман түсініп қалмасын деген ниетпен мен алдында жасыртып, оны наклейка жапсыртып қойдым. Өйткені ол нәрсені біз алдында суббота күн ма, воскресенье күн ма, біз достарымызбен жолықтық. Сол кезде бізде «Правда и действие» деген ойын болған. И сол кезде маған действие түсіп қалды. И маған Аружан деген подругам қолмен былай мұжып нестеген кезде, мен денем слабы ғой. И солай маған засос салу керек, немесе үштіп жігітім деп осын шығарасын дегенде ғып айтты да. И мен айтым, үйтіп мен шығар алмайым, давайте лучше нан сесалайық дедім. И солай болған дүние, и бұлар жаман түсініп қалмасын деген ниетпен мен наклейка жапсыртып, и айтып бердім. И оны осы жақтағы адамдарға да, жалпы сұраған адамдарға айтып бердім. А неге жылап жібердің онда? Ау? Неге жылап жібердің? Мен жылаған жоқпын. Мен жыладым ба? Сол жерде Ерасыл келген кезде. Ой, Ерасылға мен просто мен өтірік шығылғанда жыладым. И жәйінде Мариям, қойшы айналайын. Осы 4-ші маусымда ма? Олжас пен Жанеркен тойында Мариям полный пьяный болып ішіп алған. И Шыңғыстың еріне өзі барып жабысқан. Шыңғыс сіздің қайныңыз. Вот итер жіберген, сол кезде жерге құлаған, оны, сен оны өтірік деме қош, ояқта қаншама халық сені көрген. Оны сан Шыңғыстың өзі маған өз аузымен айтып берді. А сен Сұлфанмен жүріп жүргенде Шыңғысқа звандап жабысып, Сұлфан сені боқта жібергені ше? Мен жабысқан жоқ. Жоқ, Марк. Жақсы өзің қалайсың. Шүкір, аман-есен, енді бұндай эфир болады деп ойламадық, бұндай әңгіме талқыланады деп ойламадық, енді 4-ші маусымда сен болдың. Енді бұл жағдайлар болған кезде мен эфирден кетіп қалғам, қатысушы емес едім. Бірақ мен де естігем осындай әңгімелер, сыбыстар. Енді көзбен көрген кезде емес, құлақпен естіген емес, содай қой құрсын араласпай қойын дедім. Бірақ қаншалықты рас дүние осы айтылып жатқандары? Бүгінгі эфир жаман ауыр болып жатыр. Себебі Мариямен болсын, Болатпен болсын жақсы араласамыз да алдыңғы сезоннан бері. И осындай ақпараттардың шығып жатырғаны әрине өкінішті. Негізі Болат қазіргі таңда кішкене ашулы. Себебі дәл осындай жаңа қысын абыройын ойлап айтпаған деп айтып жатыр ғой. Десек те бұл ақпараттарды шет жағын негізі 4-ші маусымда емес, осы маусымда естіген болатынмын. Осы маусымда естідім. Иә, бірақ енді қаншалықты рас өтірігін енді білмейміз ғой біздер. Іштеріне кіріп шыққан жоқпыз, не ойлап жатырғанын білмейміз. Жалпы былай шет жағын естуім бар. Ал енді білмеймін, бұл күнге дейін бұндай бағдарлама болған жоқ. Бірақ қатысушы қазір өзін алып шығу үшін басқаны белден төмен соққа ұрып жатыр. Алып жатыр. Иә, белден төмен неже пойса ұрып жатыр дейді ғой. Қаншалықты ол дұрыс, қаншалықты өзін ақтап алу үшін? Кешеден бері 3-ші фирма осылай ауыр болып жатыр да. Бір-бірін жаңағы өзін алып шығу мақсатында бәрі бір-бірлеріне козыр шашып отыр ғой жаңағыдай. Осылай сен істедің ғой, ана жолы бүйттің ғой, сөйттің ғой. Дұрыс емес деп ойлаймын, ол нәрселерді алып шығу өз-өзіңді бір ол арқылы да кішкене төмендететін сияқтысың менің ойымша. Айтылатын нәрселер бар, айтылмайтын нәрселер бар. Бүткіл нәрсені айтудың қажеттілігі жоқ деп ойлаймын. Бір ауыр айыптай тағы отыр деп ойлаймын бір-біріне. Енді білмеймін, қазір эфир барысында шын ба өтірік па білетін боламыз, бірақ бұндай әңгіме болмай ақ қойса екен деп тілейміз негізінде. Әрине, әрине. Мариям өзі қызбаланып кетіп, Мариконың засосына тиісті. Одан кейін енді бұл ақпараттарды естіген Марико не істейді? Автоматически өзін қорғау керек. Мариямға тиісті, ар жағынан болатын шындықтары шықты. Өте ауыр эфир. Негізі енді Болат ол нәрсені шығарғысы келген жоқ та, жаңағыдай енді Мариконың тарапынан шығып кеткеннен кейін енді түсіндіру барысында айтып жатыр деп ойлаймын. Бір оған бір Мариямға кектену мақсатында немесе өш алу мақсатында емес. Жалпы енді ситуация осылай да болды, енді шығып кеткеннен кейін соны нақтылап айтып жатырған секілді болады. Ал енді өзің айтып жатсың, 4-ші маусымда естіген жоқпын, 5-ші маусымның басында естідім деп. Бұл қатысушылар арасында талқыланып па еді, әлде Болатпен жеке сөйлестің? Жоқ, мен Болатпен жақсы доспыз ғой екеуміз, бір-бірімізге сырларымызды айтамыз деген сияқты сол кезде айтқан болатын, бірақ ешқашан да бұл нәрсені талқыланып осында шығады деп ойлаған жоқпын, шын айтсам. Иә, негізі енді маған да сол айттым ғой, бұндай сыбыстар келді, бірақ мен деген қозғалмай ақ қойсын, ештеңе осы қалпында қала берсін деген. Болатқа да айтқам, енді ертең сенің де өмірің бар бөлек, Мариямның да өмірі бар. Ертең өмірлеріне нұсқан келмесін, нұсқан тимесіне әсер ол бәрібір бұл. Қазірдің өзінде неше түрлі комментарийлер жазылып жатыр. Үміткер күтіп отырғандықтан бір білмеймін. Ал мұндай ақпарат шыққаннан кейін мен шок болып отырмыз бәріміз. Енді ойлап көрейікші, сен егер 4-ші маусымда келдің, жұп болып жүрсің, тура осындай жағдай сенің басыңнан өтсе, не істер едің? Болатын істеген толықтай дұрыс деп ойлаймын. Егер мен осындай жағдайды естіп жатсам, мен бірінші өзімнің жұбыммен сөйлесер едім және нақтылар едім және келесі тарапта болған адаммен сөйлесіп, бірақ ол нәрсені мен осында алып шықпас едім деп ойлаймын.
болатын тарапын қолдап отырмын. Енді көп көрермен жазып жатыр, Мариконың засосы талқыланбай қалды, тыныш болып қалды. Енді жаңа айтып жатыр, аружан деген. Өз түсіндірді, ойын барысында болды. Засос емес, ол жаңа қолдың шымшу арқылы денесінде қалып қояды. Ондай адамдар болады негізі, денесіне кішкене тиіп кетсең де бір сондай бірдеңелер қалып қоятын. Енді оған қаншалықты сенесің? Негізі татуировкамен жүргенін көргем, татуировка сондай өтірік наклейка ғой негізі. Соны неге жабыстырды екен деп өзінен де сұраған ғой. Жай әдемі болып тұрсын деген мақсатпен енді бүгін ашылып жатыр да. Бірақ менің ойымша бір засос емес шығар деп ойлаймын. Сол жаңа ойынның барысында негізі Марикон достары көп қой. Енді білмейміз, енді біз жарайды ашулы қазанды жай ғана қақпаны жайып жауып қоя саламыз ғой. Бірақ енді не болса да бәрі бір Аллаға мәлім. Бәрі шындығын айтып отыр деп ойлаймыз. Білмеймін, мен өзіме де қазір осы жерде сенен сұхбат алу, өзімде осы 4-ші маусымда отырдым, кәдімгідей ауыр болып жатыр енді. Не күлерімді, не жыларымды білмей отырмын. Толықтай келісемін, мен қиын болып отыр эфир себебі. Екі адаммен де жақсы сөйлесесің, жақсы араласасың, бір-бірің күнделікті бірге отырамыз, сырластарымыз ғой енді былай қарап тұрсаң. Бір маусымда отырды, осы маусымда да отыр. Енді дәл осындай ситуация түсіп қалғанына әрине өкінішті. Мен андай бір түрлі үстіме су сепкендей болып отыр, шын айтсам. Екі оттың ортасында қалып қойдым. Егер сөз беріп жатса, білмеймін кімді жақтайтынымды, кімге сөз айтатынымды, тіпті екеуін де қатты сыйлаймын да. Мысалы, Мариямды батыстан болғасын, батысым деп бірден араласып кеткен адамдардың бірі. А Болатпен кейінірек жақсы сөйлесіп жүрді. Негізі Болат менен де қызғанған ғой маусымда, білесің ба, мороженоға байланысты. Білмейді екен. Мен Мариям осылай эфирде отырамыз, сосын мен айтып қаламын да, Мариям қатты ауыр сөз айтамыз. Мариям айтады маған, сен эфирді көрдің ба, маған қатты сөз айттың ғой. Короче, мен сені кешірмеймін, егер кешіретін болсам, маған мороженое алып кел деп айтады маған. Сосын екінші күні мороженое апарып беремін ғой. Болат вроде бы нормально қараған сияқты, Болат көрді де. Бірақ екеуінің арасында талқыланған екен, ренжіп қалған екен ол мәселе болатын. Сондай жағдайлар болған ана маусымда. Енді араларында шынайы сезім болды. Болатты білемін, өйткені маған да хабарласып осындай ақпараттар болып жатыр екен. 26 күн мен болған жоқпын, мысалы мен эфирден кетіп. Біз студиядамыз. Ильяс пен Ботаның кішкентай ғана ренішінен үлкен дау басталып кетті. Қыздардың тарапынан бір біріне өте ауыр айыптар тағылып жатыр. Жарнамаға дейін Болат, Мариям екеуің өз ара мәселеріңді шешіп алып жатқан едіңдер. Сөз өзіңде енді. Құдай куә ғой, негізі осы жерде Құдай куә. Егер осы тақырып шығаратын болсам, мен осы уақытқа дейін қаншама уақытым және мүмкіндігім болды да. Бірақ өмір деген андай нәрсе ғой. Қанша өтіріктің құйрығы бірақ тұсам дейді да. Жалпы Болат, мен алыстан байқап тұрмын, сен қолың қанып тұр ма? Не мынау? Дуал дұрдың ба, не істедің? Иә, жаңа кішкене нервтеп неткенмін. Не үшін ашуланып тұрсың? Шыққанына ашуланып тұрмын, бір жағынан білмеймін, түсінбедім. Бір жағынан қыздың халықтан да әлде шыны керек Мариям жамандыққа қимаймын, бір жағынан түсініксіз нәрседе отырмын екі ортада, түсінесіз ба? Неге олай айтпа деп отырсың, Мариям? Жоқ, Болат өйтіп айтып, жаңағы жертва болып, жаңағы бүйткім келген жоқ, керек емес сондай нәрсе айтып. Жалпы шықты ма, шықты, бірақ оның ол оқиғаның рас өтірік екенін бір Аллах куә да негізі. Айтқым келетіні, жалпы айтқым келетіні, Болат өтініш қоя ғой, осы жерден тоқтай ғой. Жігітсің ғой сен, молодец, микрофонды қоя ғой. Және де айтқым келеді, бұл нәрсе болмаған. Және де ол мені қаралағысы келген шығар, может біреулер, білмеймін ғой енді. Жалпы өсек керек болған шығар, жалпы өсек бір адамға бет-бет қосылып-қосылып тарай береді ғой, сондықтан болмаған нәрсе, мен оны болмаған нәрсені мойындай алмаймын. Мариям, мынандай нәрсе ғой. Екеуміз басында Болат өтіп кетті ғой, өтіп кеткен нәрсені қозғамай ақ қояйық, иә. Екеуміз де бақытымызды іздеп келіп отырық. Ол нәрсенің бәрі ұмытылды. Мен де ұмыттым, сен де ұмыт дегім келеді. Және де отношение тоқтайды деген нәрсені адам не үшін қабылдайды? Ертеңнен бастап мен басқа отношениеге дайынмын деген ойда қабылдайды да, сондықтан. Жоқ, мақұл, ол ойды қабылдадым, бірақ сол үшін болып жүрегімді жараламай ақ қой, керек емес оған. Жоқ, мен жүрегім жараланып болған, Мариям, жүрегім жараланып болғаннан кейін осы уақытқа дейін ішіме жүтіп келдім, мен дальше жұта беретін едім, бірақ мақұл, отношение тоқтағаннан кейін ол сенің таңдауың, бірақ Сулфан сол кезде сенің ең жақын құрбың болды ғой, батысым деп жүрген. Соған неге Сулфан ойламадың, мен ойламасаң да? Жоқ, ол нәрсе болған жоқ қой, сен өтірікке сеніп отырсың ғой. Жоқ, Тинаның өзінің скриншоттары бар ғой Сулфанға жазған. Жоқ. Сеніп отырсың ба? Қазір өзі шығады, өз аузынан естиміз. Бірақ
сен осы өзіңнің позицияңнан таймай, бірақ қашындық ашылатын болса, Мариям өзің етіп қалады, лучше, я болды, бірақ қателік болды деп айтқаны дұрыс еді. Болат түсінем, сен енді басығасында болып көрмегеннен кейін, осы нәрсені айтып отырсың ғой, жүрегің жаралы шығар, я оны да түсінем, бірақ болмаған нәрсені мойындай алмаймын. Мариям, енді жарайды, ерін тигізу болмады деп айтып жатырсың. Жақын белгі болды. Оны тек қана сол жерде болған адамдар, куәгерлер ғана растай алады. Біз болмағаннан кейін айта алмаймыз нақтысын, бірақ өзіңнің аузынан шыққан сөз жақындасу болды деген. Билеу болды. Билеу клуб болғаннан кейін өзі адамдар өте тығыз болды. Сол кезде билеу болды, бірақ ол жақындасу ондай нәрсе емес. Неге онда Шыңғыс басқаларға болмаған нәрсені айтты деп отсын? Мен Шыңғыстың ойтып айтқанына сенбеймін. Мүмкін емес ойтып айтуы. Чина да өтірікші ма, сонда ол жерде өзі болды. Жоқ, Чинаның мен олай айтуына айтады деген сөзің ашы керек. Біз екеміз, Болат, Мариям, жарайды. Осы сұрақтың жауабын енді Шыңғыс келгенде анықтаймыз. Жарнаманың алдында Болат сенің аузынан ұсынысты кім жасады деген сөз айтылған еді. Бұл не туралы? Ұсынысты кім бірінші жасады деп айтқансың? Менің түсінуім бойынша екеуің жұп болған сәтте халық алдында ұсынысты сен жасадың, бірақ оған дейін Мариям жасап тұрма, сонда саған ұсынысты солай болды ма? Іштеме айтпай қойыш. Бірақ өзіңнің аузыңнан шыққан сөз ғой. Айтылған сөз, атылған оқ. Бізде мынандай нәрсе болды, иә. Бізде барлығы өткен маусымда айтқан болатын, иә, барлығы басында өтіріктен құралған болатын. Хайп үшін деп. Болады. Бірақ шына уақыт өте келе сезім пайда болып кетті. Бірақ сол кезде маған үйіне... Болат, керек емес, керек емес, не надо? Мен просто айтқым келеді, Болат, сен мына жерде болмаған нәрсені айтып отырсың да. Сен жігіт ретінде шынайы бағдарлама болғаннан кейін редакцияға өзің кіріп, келіп мына жерде сөз білдірген болатынсың. Сол себепті отырып айтуың керек. Болатқа сөз кезегін берейікші, айтсын. Көріп тұрмыз ғой, бәріміз көріп тұрмыз ғой қатысушылар. Бір айтар нәрсесі бар сияқты, жүрегі ауырып тұр. Оны барлығы көріп тұр. Не бар жүрегіңде? Не қалып қойды? Айтшы. Жай ғана, білмеймін де, өкпе назбасындай ғой. Түсініксіз сезім болып тұр. Неге байланысты? Жоқ, мен реально өзім бүтіп бауыр басып, уже ұнатып, сезім болғаннан кейін. Үйленейін деген ниетің болып па еді? Болды, иә, болды. Уақыт соңында болды, ортасынан кейін. Өйткені халық бізді барлығы қосып, уже күшті жарасасыңдар, үйлесесіңдер деген, өзімізді әңгімеміз жарасып, сол жүргеннен кейін. Мен барлық нәрсені кешіремін, бірақ сатқындықты кешіре алмаймын. Енді мен қазір өз-өзімді әрең ұстап отырмын, өйткені. Толықтай ойыңды айтып жеткізсең, ұсынысқа байланысты. Сенің айтылған сөзің ғой бұл. Айтылған сөз атылған оқ, сен нақтылай кету керексің енді. Айтылған сөзің үшін жауап беру керексің. Нақтылай айт, нені меңзедің? Не айтқың келді? Енді мен біз таныстығынан келген кейін, мен қайтқаннан кейін осында қатысушы болып келдім, иә. Ол кезде мен ешкім елеген жоқ шындап білгенде қыздардың ішінде. Өйткені осында шүлекпен жүретін бала тұғым, әлі де шүлекпен жүремін ғой, көреді ғой. Шүлекпен жүремін, қарапайым киініп жүремін. Ол кезде ешкім балаған жоқ, бірақ осында бір редакторларға үлкен рахмет айтқым келеді. Сол бойымда бір өзіме сенбей жүрген кезім ба, сол кезде бір қойылымдар болып жатты да бізде. Сол қойылымдардан кейін халықтың бір ықыласы, махаббаты арта түскен кезде, халық көзайымына айналды. Көзайымына айналып келе жатқан кезде, сол кезде барып жаңағыдай нелер бастады, қыздарын жақында олар бастады. Түгінші ішінде Мариямда болғандығын сол кезде Мариямның тарапынан бірінші сездің ғой, иә? Сездім, иә. Және де солай болды. Қалай сездің оны? Қалай сезеді? Мариям өз жақындап сөйледі ма саған? Қазір сезім бар ма? Дәл қазір ма? Иә. Мен де сезім емес, үлкен реніш бар. Үлкен реніш бар. Реніш қана бар болды. Мариямның қасында болғың келе ме? Жоқ, надан кейін. Өйткені мен бұл нәрсені екінші рет көріп отырмын да. Мақыл, иә, ішімден кешіремін деп жүрген кездерімде болды, кей кезде арпалысып жүретін кездер болады ғой. Бірақ бүгін мынау
екінші рет қайталанды, ертең тағы да қайталанады сияқты, сол үшін керек емес. Ашуланып айтып отырсың ба осы сөздерді? Жоқ. Негізі жүрегімнен шығып тұр, жүрегімнен шығып тұр. Просто адам деген... Мен қазір сол оқиғалардан кейін жалпы біреуді жақсы көруге немесе біреуді ұнатуға қорқамын шын керек. Өзім қашып кетемін, өйткені бірінші мені сатып кетпесе екен, бірінші мені етпесе екен деп өйткен жүрегім қорқып қалған, содан кейін қазір білмеймін. Жақсы көруге де қорқамын. Тіпті қазір өз-өзімнен жиіркеніп отырмын, өйткені бұл енді өзім шығарғым келмесе де шығып отқан дүние болғаннан кейін бір жағынан айтып отқаныма жиіркеніп отырмын, неге деп соншалықты жақсы көрген адамыңды қазір ашып айтқанымда қалап тұрған жоқпын. Сенен сұрап отырған мен ғой, өйткені мен куәгер болдым. Сендердің стористарыңды жазда бақыладым, көрдім. Сенің белгілі бір ренішің бар екенін мен көрдім. Бұл ақпаратты ашып отырған Мариям және сенен сұрап отырған ол мен. Сондықтан өз-өзімнен жиіркеніп отырмын деп айтпай-ақ қой. Орынсыз. Болған дүние. Ренішің бар екенін көріп отырмыз бәріміз. Махаббат ешқандай ештеңе қалмады, сол күні өртеніп кетті барлығы. Тіпті екі аптадай дұрыс тамақ ішкен жоқпын сол. Қанша Астанада жүрдім, иә? Мен бір нәрсе айтсам, Қимахан. Айтшы қандай? Осындай сатқындық жайлыға келгенде негізінде сатқындық деген дүние ол жігітке болсын, қызға да болсын өте қатты тиетін нәрсе. Мен алдында болады сөйлеген кезде ортаға шығып осы шөп салу жайында айтқан кезде де өз ойымды айта алмадым. И және де менің айта ғой жиналды, айта ғой. Мен 3 жыл қарым қатынаста болдым, иә, айттым. Бірақ та осы 3 жылда жігіттің артынан жүгіру тек қана мен тарапынан болды да, яғни ол жігіт емес, мен жігіт болып ол қыз болды да шынына келгенде. Мен тарапынан көптеген қадамдар болды, жалпы айтқанда вот жігіт болдым шынына келгенде. Және де осындай құрбылық сатқындық болсын, жігіттің тарапынан сатқындық болсын, мен басынан оның біреу өтті деп айтпай-ақ қойын, 10 шақты, 15 шақтысы өткен нәрседе. И және де сол өткен сатқындықтардан мен жүрегім, қалай айтсам болады, жаңа махаббатқа ашылу өте қиын да дәл қазіргі сәтте. Сол себепті де мен пікір айтқан кезде де болсын, басқа да бір ситуацияға байланысты өзімді қатты жағынан көрсетіп қоямын, өйткені мен басынан өткен оқиғаларды ешкімнің басына бермесін деп айтқым келеді. Бір мысал ретінде деп айта кетейінші, осы құрбыға қатысты. Жалпы өзімнің қатты жақын құрбым болды. Өздеріңізде де бар шығар құрбы деген нәрсе, иә. Мен өзімнің жігітіме қатты ғашық болып қалған кезде, үйде отырған кезімізде менің ғашық болып қалған жігітім менің құрбыма жазады да, сыртқа шығасыңдар ма деген секілді қылып. Бірақ та енді өздеріңіз ойлаңыздаршы, мен күнде ол қызға айтамын да, үйде отырып мысалға, мен ол жігітті қатты жақсы көремін, ол үшін бәріне дайынмын деген сөздерді естіп отырған құрбым, иә, мысалға күнделікті. Бірақ та сол сәтте менің құрбым маған келіп бүйтіп айтады да, құндыз, сен маған мысалға там атына айтпай-ақ қойыншы, жігіт жазып жатыр жігітің, сен нетсе үйде қала бересің ба, мен өзім шығып келе берейін деген секілді әңгімелер болды да. И мен сол сәтте айта алмаймын, бұл даже тіпті бұл өзіңнің соншалықты бір бала кезден өскен құрбым болғандықтан ол нәрсені қоя қойшы, үйтіп жасамашы, мен жақсы көріп тұрған жігіт қой деп айта алмайсың да ол нәрсені, өйткені екеуінде қиығым келіп тұрған жоқ ол нәрсеге. Және де сол қарым қатынастан сол жігітім сол құрбыма күйеуге шығып кеткен болатын, ол екеуі үйленіп кетті да енді. И мен екеуінің тойына барып биші болдым деп айтып едім ғой, екеуінің тойына барып мен билеген болатынмын. Еще мені биші шығып шақырды да, ну как бы это издевательство да, мен оның барлығын түсінемін, бірақ та қалай айтсам болады, мен барлық күш жігерімді жинап сол тойда мен билеп шықтым, өтірік емес. Бірақ та
одан кейінгі қарым-қатынасымда, мен өмірінде екі қарым-қатынас болды, өтірген емес, бірақ та біріншісінде жай ғана былай қатты жақсы көрдім десем болады да. Ал екінші қарым-қатынасымда ол жердегі жігіттің маған деген бір сыйластығы жоқ екен, сол жерден ақ білінді де, мен қасымдағы құрбыларыммен болсын, флирт деген нәрсе, ол деген шынымен де ол шөп, көзге шөп салуға жатады, және де өз көзімен талай сол нәрсені мен ұстап алған болатын да, және де махаббатқа берік адам ретінде мен көп рет кешірдім ол нәрсені. Ол нәрсеге көп рет көз жұмып қарадым, және де сол нәрсе үшін мен қатты өкінемін да, сол нәрсеге көзімді жұмып қарағаным үшін қатты өкінемін. Өйткені бұл жиіркенішті шынымен де, ол адаммен бір дастарханда отырып тамақ ішу болсын, одан кейін қолынан ұстап былай жүрудің өзі шынына келгенде жиіркенішті. Бірақ та мен 27 жасымда 27 жігітпен жүргеннен көрі бір жігіттің осындай бір қылығын кешіріп қоя салайыншы, мен деген ақылды қызбын ғой деп көзіме шөп салған кездерім бір емес, бірнеше рет қатты кешірдім шынына керек. Бірақ та соңына келгенде, соңғы осы ара қатынасым сол үшін тоқтады. Өтірік емес, мен есімді жидым, және де өзімнің бағалы қыз екенімді түсіндім, және де анам осындай жігіт үшін мені туған жоқ, бұл өмірге осындай жігіт үшін мені алып келген жоқ. Сол себепті де алдында да айтайын дегенім, көзге шөп салуды мен кешірмеймін. Қанша жерден бала шағам болып тұрса да, тіпті бір емес 10 балам болса да, 15 жылдан кейін болса да, мен көзге шөп салуды мүлдем кешірмейтін адаммын. Және де енді құрбыға қатысқа келетін болсақ, сатқындықты да кешірмейтін адаммын. Өзім де егер де мен басында сондай ситуация болса, мен бірден жігітке, құрбымның жігітіне бірден тоқтау қоятын едім. Өйткені қыздар, кішкене түсініңіздерші, бұл жүрек ауруы өмір бақина қалып кететін нәрсе де, сенің болашақ ара қатынасына да әсерін тигізеді. Сол себепті де менде қазір мүмкін бір жабық дүние бар шығар. Дұрыс айтасың Құндыз, сен дұрыс айтасың. Сені анаң сондай жігіт және сондай жаман құрбы үшін, жылау үшін туған жоқ. Сені де болады, ата анаң осындай ер азамат қылып тәрбиелеген жоқ, ол үшін қыз үшін жыласын, қыз үшін көңілі түссін деп тәрбиелеген жоқ. Әрқайсыларыңыздың ата-аналарыңыз, сіздер сұлусыздар. Және мынау психологиялық тұрғыдан да, адам егер белгілі бір затқа ашық болмаса, мысалға жұмыс істеуге дайын болмаса, жұмысқа ашық болмаса, оған ешқандай вакансия түспейді. Махаббатта да дәл сондай. Егер сен махаббатқа ашық болмасаң, жабық болсаң, саған сенің көңіліңнен шығатындай үміткер келмейді. Тіпті келмейді ешқандай үміткер, түсінесіздер ме? Сондықтан болат, сенің жолыңның болмай жүргені осы да. Сенің Құндыз, Дана, сенің де жағдайыңда осы әңгіме барлықтарыңызда. Мына жерді түзеу керек бірінші. Мына жерді түзеу керек. Көңілден реніштердің барлығын алып тастау керек. Сондықтан қатысушылар, бір серпіліп алыңыздаршы, иә? Барлығы жақсы. Өмір жалғасуда, өмір керемет, өмір сүрудің өзі керемет дүние. Шынымен де өмір сүрудің өзі керемет. Ой, кешірім сұрайын, мен де біраз эмоцияға беріліп кеттім. Ал Бота, Ильяс, өздеріне оралайық. Шешімді сұрау керекпін, Бота. Бірақ осы болған жағдайдан кейін. Бота. Былай ғой, Ильяс. Қазір араларыңда реніш бар, мен біліп тұрмын. Бота ақылды қыз, кеше ренжіген болса, бүгін ақылмен барынша шешуге тырысып тұр. Енді шешімдерімді алайық па, алмайық па, білмей де тұрмын бір жағынан. Ботаға дұрыс болады ма? Шешімді берейік. Берейміз, жарайды. Бота. Бір ауыз сөз айта кетейінші, бағанын бер сұрап отыр. Мен істеген ісімді мойындаймын, ер жігітпін. Ол үшін жауап беруге де дайынмын. Егер де сен, сені мен құрметтеймін, сені мен сыйлаймын, сенің әрбір таңдауыңмен мен санасам. Егер де сен жоқ десен, мен қолымнан келгенше барлық іс-әрекетті жасап, сенің ойыңды ауыстыруға, сенің көңілінен шығуға, сенімді ақтауға мен дайынмын. Еркек ретінде істеген ісімді мен мойындаймын. Дұрыс емес, жат зат болды, бірақ адам сияқты сен кешірім сұрағым деп тұр. Негізі бүгін осы ортаға шығып бара жатқанда шешімім дайын болған еді, осындай шешім шығады деген сияқты. Бірақ қазір осы оқиғадан кейін менің ойым мүлдем ауысып кетті, сол үшін сөйлесіп алсақ бола ма? Әрине. Әрине, уақыт керек қой. Сөйлесіп алыңдар. Нақты шешім жоқ, бірақ сөйлесу керек, иә. Сырласу кафесіне бірден барсаңдар болады, Бота.
Сол жақта әңгімелесіп бір түйінге келіңдер. Студиядағы атмосфера ауыр болып кетті ғой кәдімгідей.